Бүгін Junior Eurovision-ның финалына өтетін 30 қатысушы анықталады. Тізім jvision.xabar.kz сайтында жарияланады. Ал түнгі 12-де үздік 30-ға онлайн дауыс беру басталып, ол қазанның 12-сіне дейін жалғасады. Сонымен халықаралық байқауда бақ сынауға бел буған қазақстандық балалардан қанша өтініш түсті? Қорған Қонысбайұлы жалғайды. Бұл ұлттық іріктеудің екінші кезеңі. Алғашқысы 29 қыркүйектен 6 қазанға дейін жалғасқан. Осы кезде еліміздің барлық өңірінен 819 өтініш түсті. Былтырға қарағанда биыл ән байқауына қатысам деген балалардың саны едәуір артқан. Бүгін қазылар алқасы үздік 30 өренді анықтайды. Тізім jvision.xabar.kz сайтында жарияланады. Сөйтіп түнгі 12-де үздік 30 балаға онлайн дауыс беру басталып, ол қазанның 12-сіне дейін жалғасады. Бұл ұлттық іріктеудің үшінші кезеңі. Сол 30 балаға бүкіл Қазақстан, бүкіл барлық жерлегі білетін адамдардың барлығы өздерінің дауыстарын беру керек. Дауыс Құдайға шүкір біздің балалардың бәрінде бар. Қазылар алқасы да сайдың тасындай іріктелген кіл мықты мамандар. Хамид Шанғалиев, Мәдина Садуақасова, Бексұлтан Кенішқалиев, Ерлан Бекчурин, Қарлығыш Әбдікәрімова және Қанат Айтбаев төрелік жасайды. Осы жолғы жобадан да күтетініміз өте көп. Екі жыл қатарынан біздің Қазақстаннан барған Ержан Максимімізді, Қарақат Башанова да жеңімпаз болып қайттыресек ешқандай да артықтығы жоқ. Сондықтан осы жолға қатысатын балалардан да күтетініміз көп. Ұлттық іріктеудің төртінші кезеңі финал. Бұған онлайн дауыс беруден үздік шыққан 10 бала қатысады. Олар композиторлардың арнайы жазған әндерін шебер орындауы тиіс. Финал қарашаның 6-сында хабар арнасынан тікелей эфирде көрсетіледі. Сөйтіп 10 баладан бір бала жеңімпаз атанып, Junior Eurovision-де ел намысын қорғау үшін Парижге аттанады. Биыл осы біздің қуантқан бір жағдай 19-шы желтоқсанда өтетін осы конкурс, осы байқау офлайн форматта өтеді. Өткені өзіңізге мәлім, былтыр мысалы онлайн форматта өтті, Қарақат Башанова мысалы онлайн форматта қатысты. Биыл енді осы офлайн форматта өтеді, біздің жеңімпазымыз Қазақстан атынан Парижге барып, Парижде өз өнерін паш етеді. Junior Eurovision-ның жеңімпазы желтоқсанның 19-ында белгілі болады. Халықаралық байқауда 19 елден баратын 9 бен 14 жас аралығындағы өрендер бақ сынайды. Атап өтейік, хабар агенттігі 2016 жылдан бері Еуропалық хабар тарату одағының мүшесі. Осының арқасында Қазақстан халықаралық ән додасына 4-ші мәрте қатысқалы отыр. Қорған Қонысбайұлы, Нұрғали Мамырбаев, Болат Абдуллин, хабар 24.